12 жасқа толған балаларға арналған. Жиырма жетінші наурыз халықаралық театр күні. Халықаралық театр институтының шешімімен 1962 жылдан бері театр күні ретінде тойланып келе жатыр. Яғни бұл мейрам, бұл біз үшін мереке. Бұл күн актерлердің, режиссерлердің, драматургтердің, театр суретшілер мен сыншылардың, гримерлердің, жалпы театр үшін күн кешетін барша жанның төл мерекесі болып табылады. 1961 жылы Халықаралық театр институты Вена қаласында өткен 9-шы конгресінде 27-ші наурызда Халықаралық театр күні деп бекітті. Жыл сайын көктем мезгілінің алғашқы айында бұл мерекені Халықаралық театр институты мен дүниежүзіндегі театр қауымдастықтары атап өтеді. Театр ең алғаш Грецияда ашылған, ал Қазақстанда алғашқа кәсіби театр 1962 жылы Қызылорда қаласында ақпанның 13-де Мұхтар Әуезовтің «Еңлік Кебек» трагедиясымен тұңғыш шымылдығын ашқан болатын. Театр алғаш рет құрылған жылы, онда Қазақ сырының халық әртістері Иса Байзақов, Әміре Қашаубаев, Қалибек Қуанышбаев, Елубек Өмірзақов, Серке Қожамқұлов, Жұмат Шанин, Шара Жиенқұлова және тағы да басқа өнер тарландары қызмет еткен екен. Бұл күнде Қазақстанның барлық облыс орталықтарында драма театрлар ашылды, және де бүгінгі таңда Қазақстан аумағында 30-ға жуық ірі театрлар мен 20-ға жуық жас театрлар жұмыс жасайды екен. Ендеше жалпы осы күннің тарихы туралы қысқа ақпарат болған болатын. Бүгінгі студия қонақтарымен таныс болайық. Құрметті көрермен, Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрының жас арулары, актрисалары Ақбота Ықыласова, Елиза Өмірзақова және Зәуре Сүндет. Бүгінгі студиямызға қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңізбен бөлісіп кеттіңіздер. Қош көрдік. Осындай бізді құрметтеп, сұхбаттасуға шақырғаныңызға біріншіден сізге көп рахмет. Мерекелеріңіз құтты болсын. Көптен көп рахмет. Бүгін сіздердің төл мерекелеріңіз. Шығармашылықта осындай биіктерге жете беріңіздер. Енді жаңа ғана осы Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрынан биыл ғана, я қателеспесем, жоғары оқу орнын бітіріп келіп, өздеріңіздің еңбек жолдарыңызды бастап жатырсыздар. Жалпы қандай оқу орнын бітірдіңіздер, мамандықтарыңызға қалай келдіңіздер, қандай оқиға түрткі болды, сол жайында сұхбатымызды бастайық. Зәуре, өзің бастадың. Мен өзім бала кезімнен өнерге жақын болдым. 4 жасымнан бастап ән айтып, осы мектеп қабырғасында жүргеннен бастап өнер жолына барам деп ешқандай басқа мамандық қызықтырған жоқ, тек қана өнер жолы қызықтырды. Бірақ мен ол кезде актриса емес, әнші болам деп жүрдім. Содан не керек, 11-ші сынып ЕНТ жақындап қалған кезде, оқу орындарын зерттей бастаған кезде 11-ден кейін әншілікке түсе алмайды, 9-дан кейін, 9-ші сыныптан кейін түсу керек екен. Сонымен не керек, іздестіріп сұрастырғаннан кейін муздрама деген мамандық бар екенін білдім. Онда әншілік, актерлық, өнердің қай саласы болсын, барлығын бойыңа сіңіріп шығатын мамандық екен. Соған тапсырдым, түстім. 4 жыл бойы білім алып, Астана қаласында Қазақ ұлттық өнер университетінде музыкалық театр әртісі мамандығын бітіріп шықтым. Содан осында шақыртумен Қостанай облыстық Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрына актриса болып, әртіс болып келдім. Өнер жолы менікі, конечно, өте қатты жақсы көремін өнерді. Сол осы өнерге баулыған менің ата-анама, ұстаздарыма барлығына рахмет айтамын. Екеуміз группаласыпыз. Бірге Астанада оқып жатырмыз. Жалпы Қостанай қаласы осы қара шаңырақ өздеріңізді қалай қарсы алды? Ол бір өте керемет, ең қызық жағдай осы. Біз қалай келгенде, қазір мен айтып берейін, өте қызықты жағдай. Біз 4-ші курс оқып жүргенде Әлімхан Мырзахан, ол кезде әлі директор емес, актер тұғын. Сол кезде бізде «Жампида» деген спектакль болды Астанада, АИ театрында. Сонда шақыртуымен келіп, ол кісі сол спектакльде ойнады. Сол кезде бірге жұмыс істедік, бізді көрді, сол кезде ойлапты. АИ театры, қателеспесем, Айгүл Иманбаеваның театры. Сол кезде көзіне түсіп,
осы балалар бізге келсе екен деп кеттім деп өзінің айты бойынша ол кісінің. Содан кейін не керек карантинге шығып кеттік, біз 4-ші курста дипломды онлайн қорғадық. Сол кезде март айында ма? Осы бір тура бір жыл бұрын бізге хабар келді, шақырып жатыр сендерді ұстаздарымыздан. Барасындар ма, қалай өздерің ата-аналарымен ақылдасындар деп біз ұстаздарымыздан сұрадық, ата-анамыздан сұрадық, бәрі келісім беріп, өзімізде жүрегіміз тыныш болды. Енді бітіре салып сразу жұмысқа кіріп кетті, ол екінің біріне бұйыра бермейтін бақ. Тем более өзімнің мамандығымызда. Өзіміздің мамандығымызда біз Әлімхан ағаймен жұмыс істеп көрдік. Ол кісі бізге сол жұмыс істеген кезінде театр туралы айтып берген болатын. Біздің театрда жас, орта, үлкен буын бар. Здание өте керемет. Суреттерін көрсетіп, актерлардың барлығын мақтады, коллектив бізде жақсы деп. Бауырмашыл, ұйымшыл. Біз мында келерде, Элиза екеміз бірге поезда келе жатырмыз, бірақ андай қобалжу, толқу, ештеңе жоқ, жүрегіміз тыныш, ішімізде бір барлығы тыныш. Рахаттанып келе жатырмыз да, өзіміз бір-бірімізден сұрап қоямыз. Элиза қалай, қорқып тұрған жоқсың ба? Мен де қорқып тұрған жоқпын. Содан келді, бізді вокзалдан қарсы алады. Вокзалдан түсерде ең қызығы сразу қуыршақ театры. Ой, мынау жақсырым ғой деп бір-бірімізге күліп қоямыз. Содан үйге алып келді. Келдік, 2-3 күн өтті, бірақ бір ай, бір апта солай жүрген сияқты болып, өзімізді сезіндік. Қалада жақсы қарсы алып, бәрі керемет ұнады. Ал театрға келгенде ең бірінші есіктің алдынан Әлімхан ағай өзі қарсы алғаннан қызыл кілеммен кәдімгідей театрдың атмосферасы, енді аурасы тап таза сондай керемет. Иә, қазірдің өзінде бізді еркелетіп, жастарымыз біздің ең еркеміз деп солай еркелетіп жүреді. Ал Элиза, өзіңді бөтен қала қалай қарсы алды, қандай сезімде болдың? Дәл солай, ешқандай қобалжу, ештеңе болған жоқ. Емін еркін, бастысы менің жүрегім тынышталған сияқты болды, миым тынышталған сияқты болды. Өйткені Астана енді үлкен қала ғой. Бір жұмысың болмаса да, андай ішіңде суета болып жүреді да, кипиш сондай бір. Вроде бір жұмысың жоқ, бірақ отырасың, бір нәрсені уайымдап отырасың какой-то, жай дворда отырсаң да. Ал мында келдік, дворда отырасың, жай магазинге барсаң да тып-тыныш, қала тыныш. Айналаңда барлығы тыныш болғаннан кейін, уже жүрегіңде тынышталады екен, миыңда тыныш. Солай ең бірінші күннен бастап, иә, солай. Одан бөлек адамдары да, бір нәрсесі маған ұнамағаны десең, такси. Такси бізде жолда такси деп ұстап кете береміз ғой, такси көп қалады. Ал мында бүйтіп ұстаймын, такси тоқтамайды қалада. Сөйтсек, бәрі через индрайвер, Яндекс, иә, шақыртып қана нетеді екен да. И то көріп жүр қой, шақырсаң да такси аз да. 10 минут, 20 минут күтесің ғой. Сен өзің шығып ұстай бермедің бе? Сөйтіп ұстап көрдім, мен ұстап көрдім. Тоқтамай ма екен? Жоқ, тоқтады бір рет. Кешке қарай ғой, ұстап тұрмын, әлі 10 минут тұрдым далада еще, ұстап тұрмын. Такси шақырса ол жоқ қой еще. Ұстап тұрмын, бір кезде біреу тоқтады, отырды, мен по пути боласын алып кетті. Сосын маған айтады, сіз басқа жақтансыз ау деймін, иә деді. Иә, Астанадан сен, бәсе бізде өйтіп негізі тоқтамайды деп, енді уайымдағаннан деп, сөйтіп ол да кішкене басқан екен ғой деп жақсы қарсы алып тұрды, соған да қуандым. Адамдары сол жақсы жанашырлықпен қарайды екен бізге. Бірақ біз 2 айға дейін, 3 айға дейін келгенімізге енді 7 ай, 8 ай болып қалды. 2-3 айға дейін бізде сразу адамдар қарай ма, біртүрлі қарайды, сосын сұрайды, неге біртүрлі қарайды. Сосын магазинге андай бір жерге барсақ, сіздер басқа жақтансыздар ма деп сұрайды. Солай 3 айға дейін солай болып жүрді. Қазір уже местный болып кетті. Жақсы. Енді алдағы жоспарларың қандай? Оған қазір бөлек тоқталамыз. Мен қазір Ақбудадан сұрағым деп отыр. Жалпы қателеспесем, мамандығың басқа. Иә, мен жаңа өзім де ойлап отырамын, қазір осыған толық жауап беремін деп. Менің негізі бала кезімнен өнерге, енді менің атам, өзімнің апаларым, менің әкем негізі 7 қыздың ішінде бір ұл. Енді менің әкемнің енді ол кісіден ерте 5 айлық кезімде айырылып қалдық. Әкем өмірден өтті. Ал қалған менің апаларым, соның ішінде бір үшеуі, үш апам менің өнерге жақын болды. Домбырада ойнайды, ән айтады. Ал атам, енді атамнан дарыған ғой, енді атам өзі өнерде, ол кісі актер болып жұмыс істеген, театрда. Қостанайда, кешіріңіздер,
Торғайда. Торғайда бұрын театр болған, енді мен естуімше сонда жұмыс істеген, сонда рольдер ойнаған, мысалы Қыз Жібектегі Бекежанның рөлін сомдаған. Мен ойлаймын, бұл менің актрисалық жолға келуім, сол атамның енді қанынан тараған енді белгілі. Айтайын дегенім, өзі кішкентай кезімнен түйме қызға, сондай қыз сыны байқауларына қатысып жүрдім ылғи. Сосын өзім бала кезімде актриса болса мекен деп қатты армандайтынмын, кәдімгідей киноларға түсіп, өзім кәдімгідей киініп алып, боянып алып, образ жасап, енді шыны керек каблук болмаса да өзім кәдімгі аяғымды көтеріп, каблук киген сияқты жүретінмін да. Білмеймін, сол кезден қатты армандап, енді ойлаған жоқпын, оқу бітірдім. Бала кездегі арманым, оқу бітірдім, школ бітірдім. Осында Қостанайға өзімнің енді ауылға жақын жер болғасын, өзім Қостанай облысы Амангелді ауданынан боламын. Осы өзімнің ауданыма жақын, отбасыма жақын, үйдегілерге жақын жерден үйге қатынап тұруға да жақсы дегесін. Осында Қостанай мемлекеттік педагогикалық институты болған. Енді қазір КГУ мен КГПУ қосылды ғой қазір, я университет. Бірақ университет болып бітіріп шықтым ғой. Университеттен диплом алдым. Сөйтіп Қостанайға келіп, мына университет жоғары оқу орнына тапсырып, өз күшіммен тіпті Аллаға шүкір грантта оқып шықтым. 4 жыл бойы жоғары стипендиямды алып шықтым. Ата-анама біріншіден рахмет осындай мүмкіндік бергеніне. Сосын сөйтіп оқуымды бітірер кезде енді осы білесіздер, осы біздің театрда Али Акимовна деген режиссер кісі болған. Сол кісі біздің енді университетке келіп, біздің музыкальный мамандықтағы балаларды қарап, бізде хор бар ғой, сол хорға келіп көріп отырып, бізді байқаған ғой, мен жанымда тағы бір группалас қызым бар, Наргиз деген. Екеуміз әйтеуір универді бірге енді қалай айтсақ болады, әйтеуір екеуі всегда бірге, екеуі бір-біріне ұқсайды, сұлу қыздар, сондай енді арамызда өзіміздің. Сосын өзіміздің Салтанат Жақаевна деген апайым сабақ береді хордан. Сол кісімен таныс екен де Али Акимовна. Сол қыздарың бар ма деген сияқты әдемі. Солай бізді көрсетіп, міне біздің осындай қыздарымыз бар, ән айтады, би билейді. Осындай универ кезінен сондай қыз сыны деген байқауларға қатысып жүрдім де, Мисс КГПУ деген сияқты, Құдайға шүкір, одан да жоғары гран-при иелендім, Аллаға шүкір. Содан сөйтіп Али Акимовна мен танысып, осы театрға келдім сол кісінің арқасында. Ол кісіге көптен көп рахметімді айтамын. Менің бала кезімдегі арманымды орындаған сол кісі, шыны керек. Сол сөйтіп театрға келіп, мен әйтеуір өнер ордасына түстім. Иә, бала кезімдегі арманым орындалды, шыны керек. Мен осыған әлі күнге дейін өзім ойлаймын да, көзім жетті да, бала кезден армандау керек екен, армандай білу керек екен адам. Менде бірақ ойлай аламын. Жоқ. Енді әркімдікі әртүрлі ғой. Сөйтіп келіп осы театрда жұмыс істеп жатқаныма міне 2-ші жылға кетіп жатыр. Алла қаласа 2 жыл болады осы мамыр айында. Сол мамыр айында келген болатынмын. Сөйтіп шүкір, коллектив өте жақсы. Қыздар айтып жатыр ғой, қыздар келгенде де біз өте қатты қуандық. Соның ішінде мен кәдімгі қатты қуанғаным. Қатарларым келді, жас қыздар келді. Сондай қуанышты болдым, шыны керек. Қыздар керемет. Енді былай ойлайсың, қыздар енді жоғары оқу білім ордасын бітіріп келе жатыр, тем более актрисалық мама. Өзің енді олардың қасында енді ондай школа болмағасын енді қатты қиындау. Тіпті енді бұл жерде жұмыс істейтін ағай апайлар ешқандай уайымдама, ақбота, ол енді үйренесің, бәрін уақыт өте келе. Мүмкін бір-біріне көмектесеміз. Иә, осы бастан бір-бірімізге көмектесеміз. Қыздарға да көп-көп рахмет. Керемет, осында бір ортақ тіл табысып, қандай сұлу қыздар, қандай әдемі коллектив, шынымен де тамсанып отырмын. Енді қазіргі таңда көптеген спектакльдер қойылып жатыр, Құдайға шүкір, мынау кішкене карантин шаралары жеңілдетіліп, көрермендер келіп жатыр театрымызға. Премьералар болып жатыр, өзімде бір-екеуіне қатысып көрдім, ойындарыңызды көрдім, тәнті болдым дегендей. Жалпы сол өздеріңіздің рөлдеріңіз туралы айтып кетіңіздерші, қандай спектакльде, қандай рөл, кім қалай ұсынды, жандарыңызға жақын ба, немесе сіздер басқа рөлді қалаған шығарсыздар. Жалпы сіздердің жүректеріңізге, мынау табиғи болмыстарыңызға қандай рөлдер келеді? Ең бірінші мында келгенде, біз келмей тұрып, ана жер ана спектаклі құшы қойылып қойыпты.
Сонымен, не керек, біз келдік, біз келгеннен кейін шамалы жұмыс жасадық та, сонымен зрителге ашылатын болдық. Сол кезде Ажар апай, да білесіздер ғой, ол кісі Астанаға кетіп жатыр екен. Сол кісінің орнына, әлі премьера ойналмаған новый спектакль, бірақ сол кісінің орнына мені салып жіберді. Жирананың роліне, главный роліне. Мен өзі бір ағаптама сондай уақыт қалып премьераға. Мен өзім в шоке болып, қалай-қалай уайымдап, соны дайындалып, шүкір көмектесті, ақылдарын айтты, үлкен буын ағалар, әпкелер. Премьераны ойнап шықтым, менді білмеймін жақсы деп ойлаймын. Өте жоғары деңгейде орындап шықты. Одан кейінде екі премьера болды, «Красавчик» болды. Комедия. Ол комедия, фарс. Элиза Майқан. Элиза. Ерекше әлі көз алдырды. Иә, одан кейін «Өтелмеген парыз» жақында спектакль болды, премьера болды. Сода Гуля және Гүлсім екі образ. Үшеуміз үш қыздың ролін ойнаймыз. Сода главный, ол өте енді ауыр спектакль, драма. Өзіме, бірақ ең бірінші сол шығарманы алған кезде, режиссер Батырбек ағаймен жұмыс жасаған кезде, әр қыздың ролін оқытып көрді бәрімізге. Сол кезде осы рөлді алсам екен, қатты армандадым, білмеймін, қатты ұнатты. Енді мен ойнадым, рөлдер көп деген. Бірақ енді сондай жаңағы Гүлсімнің образындай рөл ойнамаппын. Образынды сипаттап берші алды. Қандай адам, кім ол? Гүлсім негізінде сюжетте шалдың баласы болат. Ол жүрген қыздары жаңағы үш қыз. Валя, Сәуле, Гүлсім. Сол мен үшінші Гүлсіммін. Ол оны енді тастап кеткен. Үйленеміз деп. Яғни, жаңағы, қазір сөзіңді бөлейін, жаңағы бұл жерде енді үлкен қарт кісінің өмірі ғой, енді ол кісінің жалғыз ұлы болады, өзі жаңағы ата кемпір мен шалдың енді жалғыз ұлы, ол ұлы енді қалаға кетеді, оқуға кетеді, сол кезде қыздармен танысады енді. Қыздардың арманы. Иә, өте сұлу келбетті жігіт болған ғой, сөйтіп ол бала ауырып, жан тапсырады, қайтыс болады. Енді бұл әкесімен жаңағы шешесіне батқаны, менің ұрпағым баламнан ұрпақ қалды мекен деген. Осы ұрпағыңыз деп жаңағы атамыз естіп алады да бар екен баламыз. Бұрынғы қыздарына барады. Бұрынғы қыздарға барады. Сол үш қыз, не, алдырсын. Сол Гүлсім өмірден қатты енді соққа алған, сол мен өзім арғы тарихты өзім анализ жасап алам, өзіме багаж істеп алам. Мен бұлай алдым, Гүлсімді тастап кеткен ғой енді, қалай айтсақ енді, пайдаланып деген сияқты, мүмкін жүкті қылып, сосын ол соның кесірінен енді баласын туды, жарайт баласын асырайым деп, анда-мында жұмыс жасайды, сосын клубта кешке беші болып жұмыс жасайды. Сол көп деген соққа алғандықтан өмірден қатты енді күйзеліп кеткен, шал келген кезде шал Болатқа деген қатты ренжісін, шалдан өшін алып солай. Тіпті баламды алып кетуге келдім дегенде. Енді айталмай мен өзім қазір өзім. Ишкі состояниесі да такой степени жетті ол кісінің, Гүлсім деген қызың ұжы мұна жеріне жеткенен кейін, алдында жас үлкен шал келіп тұрып, баласын сұрап, өтініш деп тұрса да оған қарап тұрған жоқ та? Қалай, сыйламау да емес, ол ұжы шарықтау шегіне жетіп кеткен да, ұжы тыңдағысы келмейді ешкімді. Өмірі қор болған соншалық, қазір үлкен ба, кішкентай ма, ешкімді тыңдамайды. Енді атанасы да бәр елге масқара болды, атанасына масқара болды. Солай өзім трактовқа жасап алған болатынмын. Ал екінші рөл осы бір қызығы, екі образ менде бір спектакльде. Қаладағы, енді қалаға келеді ғой, сол Тышқанбай деген танысы болады жаңағы қарт атамыз, Қожабек атамыздың. Оның әйелі
орысшалау, қаланың қазіргі әйелдері бар ғой, келіндері, шықала сондай, орысша сөйлеп қалған, қазақша шорқақтау. Солай, сөйлейді, бірақ сөйлемейді десе. Енді мен қатты қиналған жоқпын, бірақ енді кәдімдей уайымдадым. Мінезі келе ме саған ол сол кейіпкердің мінезі кейбір? Мінезі... Характер. Қайсысы? Жаңағы гуляға. Себебі мен сол моментті байқаған кезде сол драма болып жатырды ғой. Бәрі қайғылы, бұлай жүріп жатырды. Жаңағы Гуля деген кейіпкер шыққан кезде барлық адамдар кішкене бүйтіп оянып, көздерін ашып күліп жатыр да? Негізі, я мен өмірде мінезім құбылмалы. Менде обстоятельствоға байланысты өзгеріп тұрады. Бірақ айтады, кейбір адамдар айтады, енді сен келген кезде жадырап кетеді деген сияқты. Кейбір моменттер айтады, енді білмеймін, мен өзімді айта алмаймын ғой. Бірақ мінезім құбылмалы. Маған екі рөлде келетін сияқты. Бірақ осы спектакльден кейін менің алған тәжірибем, енді айта алмаймын, оқып жүргендегі тәжірибем ол бір бөлек, мындағы тәжірибем. Мен Батырбек ағай мен жұмыс істегеніме қатты шүкірмін. Сол кісінің арқасы барлығы. Мен өйткені өмірлік опытымда, осы өнер жолындағы опытымда бұл жағы Гүлсімнің роліне жетпейді. Өйткені мен әлі тұрмыс құрмаған, бала тумаған қызбын ғой. Маған қатты қиын болды жұмыс істеу процесі. Көп қиын алдым. Элиза біледі ғой. Біз Элиза екеуміз түнде бар баламызда дәптеріміз. Шимай-шимай. Ролімізді жазып аламыз ғой. Сосын екінші бетін соларды жазып отырамыз. Сол толып қалады қызыл ручкаға. Сонымен Элиза екеуміз сөйтіп жұмыс істейміз, үйде бір-бірімізге көмектесіп, мына жерде бұлай айтып, астарын ашып, мынау сөз не айтады, мына сөз не айтады, солай жұмыс жасаймыз. Өте қиын болды енді, бірақ премьерада көбісіне ұнапты. Өзімде жақсы сезіндім. Ұнайтын ролім енді. Әптәр келді. Элиза? Осы мен уақыт бітті. Театрға келгендегі рөлдерің? Қыш жолында массаға кіріп кеттік. Ол массаның ішінен өзім рөл тауып алдым десе. Көрінбесе де арнайы рөл болмаса да әтер біреудің несі боп бүйтіп әтер. Солай болды. Ал ең алғашқы рөл сол Красавчиктен басталды менде. Красавчикте Айлазат деген беші қыз. Осынан жұртшылыға сені сол рөлден таныдау деген. Беші қыздың рөлі. Білесіздер ғой енді. Олда да сюжетті қызықтау ғой. Біз екеуміз жас қыздар, қалғандары жаңағы әйелдер оны құттықтауға келеді, бір жағынан сынауға келеді. Сонымен сол моментте, сынап жатқан моментте біз үстінен түсіп бұл билеп береді, мен өлең оқып берем. Келіп жүрген қыздар болады ғой. Солай Элизаның. Ол жерде енді беші қыз болғандықтан ол кішкене мінезі қаттылау дейді ғой, наглый, тіке дейді ғой, тік мінезді, сондай. Қазіргі қыздар бар ғой, қазіргі жастар қыздар көмесе сондай, билеп жүретін қыздар ешкімді сыйламайды, өзінікі, өзінде, сондай, дерзкі, иә. Сондай ғой, сондай қыздың рөлі, былайша айтқанда. Еще қасында жігіт болды ғой, подкаблуктың рөлінде. Қазір қыздар сондай ғой, жігіттерде, видимо, сондай. Ондай, мынандай, недегілер көп. Оңай болды ма өзіңе сомдау сол рөлді? Қатты қиын болды деп айта алмаймын, өйткені мен оқып жүргенде дипломдық жұмысымызда біз Чикаго деген спектакль қойғанбыз, мюзикл қойдық, шетелдікі. Тоже осындай қатты дерзкі мінезді басты рөлдегі қыз сомдадым да, звезда ана вообще бит қалған. Оның мінезі сондай қатты дерзкі дейді ғой солай. Соны ойнап, табалым мектеп дейін деп атырым. Оқып жүргенде енді екі жыл сонымен жұмыс істегеннен кейін мынау образды шығару қиын болған жоқ. Бейін шығардық, образға кіріп, текстін жаттап, партнерлармен ойнап шығу керек болды, болды. Сол алғашқым. Одан кейін осы өтелмеген парыз. Ол жерде менде Валя деген жаңағы үш қыздың біріншісі, орыс қызы, официантка қыз, өзімен өз жүретін. Енді сұрап келеді ғой, бірақ ол қыз шынымен де жай сөйлесіп көрген шығар, бірақ араларында ештеңе болған жоқ. Соны біз режиссердің көзқарасы бойынша, шешімі бойынша ол орыспен отношениясын сөйлескенін би арқылы берді. Біз соны би арқылы бердік. Одан артықтан да сөздер жоқ. Басқа образдар, баланың образдарының арасында массаға шығып-шығып тұрдық. Әртүрлі образдарды арасында.
ал бастысы сол Валя. Одан кейін үшіншісі осы жақында болған Чехов. Кішкентай адамның үлкен трагедиясында. Қалжыңсыз комедия. Осы жақында болды. Сол жерде енді төрт образ қатарынан ойнадық. Я сұрнадық. Бір спектакльде. Бір жарым сағаттық спектакль болса, соның ішінде төрт образды қатарынан. Оны өзім көрген жоқпын, бірақ қызық. Бізде осы Батыреваға келгелі ерекшеліктер, осы бір спектакльде бірнеше образды бір актер ойнап шығу, ол әрине оңай емес, бірақ енді біз керемет осындай процестен өтіп жатқанымызға бақытымыз. Осылай, мысалы айтады ғой, ауыз толтырып міне деп айтатын рөл бар деп айта алмаймын, бірақ осы келгенде 8 айдың ішінде бір шама рөлдер ойнады ғой, осы жаңа айтып өткендердің барлығы. Мысалы айтады ғой, не бывает маленьких ролей дейді ғой, бывает маленький актер дейді. Сол сияқты берілген рөлді барынша біз образын жақсылап жасап, сол кішкентай рөлдің өзін майын шығарып, майын тамызып ойнап беру да бізде. Соның арқасында сол главный ойнап шыққандағы емес, шыққанға дейінгі процесс дейді ғой, режиссермен жұмыс жасағанның барлығы бізге үлкен тәжірибе. Главное рөлге деген отношение. Сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, сіздер өздеріңіздің табиғаттарыңызға келмесе, қалай өздеріңіз табиғаттарыңызға келе ма деген сияқты. Менің ойымша енді барлық актер, енді актрисалар солай ойлайтын шығар. Кез келген рөлді адам, актер ойнай білу керек, адам өзін сындыра білу керек, іштей сындыру керек. Соған өзін да енді өз қандай роль береді, өзіңді барынша сындырып, сол рольға кіріп, сол рольмен сол спектакльді өмір сүру керек. Солай, әртүрлі образдарды ойнай берген сайын, сенің әркімнің өзінің оң жамбасына келетін роль дейді ғой, солай біреуі өзіңе шақ ете қалатын рольдер болады да. Ол, мен ойлайым, жаңа айтып жатыр ғой, ақбота, кейбір актерлар, мысалға, маған келмейді, мен мынаны ойнамаймын деу, ол біз үшін күнә сияқты. Өйткені, ол кешірілмейді деп ойлаймын, өйткені, қандай образ берілмесін, актер мінезді болу керек. Жан жақты. Қайпас, қайсар. Әртіс, сонысымен әртіс. Онда, мысалға, өнердің қай, осы актерлар, өнердің қай жағынан болсын, әліп кете беру керек сияқты менің пікірімде. Біз енді айтып отырмыз ғой, сындыра білу керек өзін деп, енді бізде ол ағаларымыздан, апаларымыздан енді көріп отса, ұят ғой, сындырса деп. Біз сол жолдамыз да, үйренгеніміз сол, естігеніміз. Естігенімізді айтамыз, енді барынша тырысып жатырмыз, енді айтып жатыр ғой, бізге осы қыздармен бірге, жастармен бірге бізге Батырбек деген ағай жаңа қоюшы режиссер кісі жұмысқа келген болатын. Сол кісімен жұмыс жасадық, әлде жасап жатырмыз. Енді ол кісіден, енді осы уақыт аралығында 8 ай дедіңдер ма? 8 айдың ішінде қаншама тәжірибе жинап алдық мысалы. Енді жаңа қыздар айтып отыр ғой, өздерінің рольдерін айтып отыр. Енді менің бірінші жылға келген мен енді массовка деп те, енді массовка деп те айтпай қояйын, енді массовканың өзі де роль, да? Сол ғой жаңа айтып. Халықтың алдында, мысалы, массовка болсаң да, сен әйтеуір бір халықсың. Сен сол жерде өзің рөлің ойнап шығуың керек, масса болып па? Енді солай. Массада жүріп те көзге түсіп қалатын кездер болады. Ондай болған десе. Солай-солай бірінші жылдары солай жүрдім. Солай бастадым. Енді міне осы Батырбек ағай келіп, осы мені Тва-тва, осы жылы енді мен үшін бір жақсы басталды деп ойлаймын. Құдайға шүкір. Өсу жылы, тәжірибе алу жағы ашылып жатыр, алшылып жатыр. Өзім де әлі таң қалып жатырмын да. Мә, менен де осындай шығады екен ғой деген сияқты. Өзіме өзім мотивация алып жатырмын да. Шүкір, бұдан да әлі жете аламын мен. Мен актерлар мысалы келіп, Ақбота, молодец. Осы бетіңнен тайма, бұдан да өс деген сайын мен одан да не те беремін да. Құдай қаласа енді біразға барамыз, енді өсеміз деген ойдамыз. Жалпы қыздарынан да бір сұрақ туындайды. Көріп отырмын, сендердің сондай бір болашаққа деген сенімдерің, осы салаға кәдімгідей сіңісіп кеткендерің бәрі-бәрі жақсы әрине. Бірақ, мынандай бір нәрсе бар, қыз баласымыз барлығымыз, анамыз болашақ, ол уже естіп-естіп сендердің құлақтарыңа да ол бір не болған шығар, түрпідей тиет шығар мүмкін бұл сөз. Бірақ деген менде, әрине бар отбасын құрып, осы салада әлде өмір сүріп жатқан адамдар бар ғой негізі. Қалай елестетесіңдер жалпы болашақ өмірлеріңді, қастарыңдағы жарыларыңды,
мынау қалай үлгіресіңдер деген сияқты. Әлде мүмкін мысалы болашақ жарларың осы өнер саласында болу керек пе? Сендердің осы жұрттың халықты көбісі солай айтады. Негізінде, мен ойлаймын, ол өнер саласынан болу деген факт емес. Өзіңнің адамың және түсінетін осы мысалға өнер саласында жүрміз ғой қазір. Соны түсінсе, қолдау білдірсе, бір-бірімізді түсінсек, мен сол менің адамым деп ойлаймын. Сол главный түсінік болып тұр бізде қазіргі моментте. Енді қыздар біз өздеріміз таңдаймыз ғой. Таңдар кезде де қатты қателеспеу керек. Бізді түсінетін өнер жолындағы осы ылғи қолдау беретін жігіт енді біз өзіміз таңдағасын енді дұрыстап таңдау керек деп ойлаймын. Ең бастысы, негізі қыздар таңдай ма, әлде жігіттер таңдай ма? Менің ойымша қыздар таңдайтын сияқты. Қыздар. Мен білмеймін мен бұл сұрақ. Бірақ бізге айтады да, көбісі сендер жігіттерді емес, жігіттер сендерді қатты жақсы көрсін дейді. Иә. Сөйтіп айтады, қатты жақсы көрсін деп. Мен соны айтып отырмын ғой, соған келісемін енді. Түсініп, поддержка беріп, жақсы көріп тұрса, ол кез келген жігіт өнерімізге қарсы болады деп ойламаймын. Бірақ мен сол семья мен карьераны, отбасы мен осы өнер жолын бірге алып жүргім келеді. Сол арманым. Өнерсіз елестете алмаймын өзімді. Менде аз сөйлей ма? Мен өзім бұрыннан армандайтын болашақ жарым өнер адам болса екен деп. Мен солай армандадым. Өнер адамы болса екен, сосын мені шынымен түсінсе, мен де өнерден кетпесем, екеміз бірге өнердің мына жағында, мына жағында бірге жүріп әрекет жасасақ деп ойлайтынмын. Өйткені айналамызда талай адамдар көріп жүр ғой, өнердің майталмандары бірге солай театрда да, басқа жақта да бірге жүргендер. Солардан қарап отырып қызғасың, сол сияқты болғым келеді деп ойлайтынмын. Алла жазса болар. Иә. Негізі өнерден болса, тіпті жақсы ғой. Жақсы, жақсы түсінікті. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөлісіп кетсеңіздер. Алдағы 5 жылға жоспар. Өздеріңізді кімде елестетесіздер? Мына біздің қаламызға қонаққа келіп сіңісіп кетіп жатқан аруларымыз осы қалада қала ма екен? Әлде басқа да үлкен армандары бар ма екен? Мүмкін Ақбұтаның керісінше басқа Астанаға кетуге жоспары бар шығар. Ойда көп нәрсе бар, бірақ мен бөліспеймін деп. Мен айтайыншы десем. Ойда шынымен де көп нәрсе бар ғой, пландар дейді ғой. Армандар да көп, пландар да көп. Мен кино жағынан да өзімді көргім келеді сынап. Енді әлі бүйтіп дөп те айтатын ештеңе жоқ, бірақ осы 5 жылдың көлемінде әйтеуір түсерім деген солай елестетемін өзім. Аффирмация дейді ғой. Өзімді ана ретінде елестетемін. Ана ретінде. Иә. Ең бастысы. Иә. Одан кейін енді мына жақ, мына жақ деп оларын айта алмаймын, потому что біз оқып жүргенде де мен Қостанайға келемін деп ойлаған жоқпын. Мүлде аяқ асты болған нәрсе ғой. Сол сияқты, иә, ертең қандай алда өмір кездесіп тұрғанын білмейміз. Ең бастысы бақытты ана, бақытты актриса. Иә, қазірдің өзінде тон пішіп ештеңені айта алмайсың ғой. 5 жылдан кейін не болады, 1 жылдан кейін не болады, оны бір Алла біледі. Бірақ енді соған алдыға мақсат айтып отырып қой, алдыға мақсат қоя білу керек, армандай білу керек. Осы бастан армандасаң, сен түптің түбінде жетесің. Енді қыздар өздерінікін айтып отыр ғой, енді мен де қыздарға келісем, тоқтап қалмаймыз, алдыға өсеміз, өне береміз. Алла жазса, енді бастысы тәжірибе ғой, осы театрдан тәжірибе жинап, басқа қалаға баратын болсам, мен 100% дайын болып баруым керек та. Сынып кетті. Иә, мен любой енді кез келген неңізді, иә, не істей аламын деген сияқты бару керек деп ойлаймын мен өзім. Дайын болып бару керек. Иә, бастысы тәжірибе жинап, асықпай, енді айтып жатыр ғой, болашақ ана ретінде, Құдай қаласа, иә, болашақ ана ретінде өзімді елестетем, өзімнің отбасымды елестетем. Осы театрда екеуін бірге алып жүрсең, бұдан басқан бақыт жоқ деп ойлаймын.
Негізінде арман мақсат көп қой, бірақ енді соның бәрі Алланың қалауымен қайырлы нәрселер бұйырып солай орындалса деп тілеймін өзім. Мен жалпы театрмен тоқтап қалдым демейді, әншілік саласында, кино саласында, жалпы телевидениеге де барғым келеді негізінде. Иә, план көп. Иә, ол айта берсек арманымыз жетеді. Өнер адамдары, мандар сан. Ол өнер адамы осылай жеткен сайын шабыттала береді ғой, жеткен сайын талпына береді. Тағы да бір жаңа қырынан көрсетеді. Ол тоқтап қалып, комфортқа кіріп кету, ол болотаға кіріп кету өнер адамына бітті деген сөз. Біз Музраманы бітірдік қой. Музрама деген ол әрі кинода да, театрда да, әрі әнде айта аламыз, әрі біз жүргізе де аламыз. Барлығы бізге сиятты, универсал. Соған біз жұмыс жасауымыз керек. Элиза, сенің қателеспесем, осы күз айларында жаңа әнің шықты. Оған қазір бөлек тоқталамыз, иә, осы бағдарламамыздың соңында өздеріңізден қонақ кәде ретінде өнер адамдары болғаннан кейін бір ән шырқамай осы жерден тұрмайсыздар. Ендеше жалпы айтады, өнер адамдары эмоцияға ерік береді көп жағдайда, иә, сол қасиеті, өнер адамдарының сол қасиеті өздеріңіздің бір өмірлеріңізде бір кері әсерлерін тигізіп жата ма? Бірдеңені айта салу, немесе жылап қою. Мен бізде, иә, жылап қою ол бірінші. Жылаппыз. Жылаппыз. Бірақ жылағанда біреу ұрса, сыра жылап қою емес, наоборот, бізде біреу ұрса, тұрамыз, біз қақылып бейтіп. Жылап қою кеш болады. Ал наоборот, біреу деп, наоборот, жылап, бір қайғылы бірдеңе болып айтады ғой, сол кезде бітті. Пора-пора жас. Менде айтып келмейді, мен любой момент отырып-отырып жылай салуым мүмкін, есіме бір нәрсе түсіп кетсе, сосын ұрсып қойса жылауым мүмкін, сосын қырсықтығым бар, қатты қырсықпын енді, Элиза біледі ғой. Ал жаңағыдай бір нәрсені айтып қою дегенде бар тұғын, бірақ енді қазір өзім шамалы ақылға келіп деген сияқты басылып, иә. Сосын маған айтқан, сен актрисаға ұқсамайсың, сен слишком сабырлысың деп. Айттым ғой, менің мінезім құбылмалы. Әр кезде бірде көл бірде шөл. Бірде көл бірде шөл, сразу өзгеріп кетіп тұрады. Сол кезде таңғалғаным өзім, қалай сонда мен сразу настроен түсіп кеттім. Сол жерде думкаға түсіп кеттім. Сонда қалай мен сонда өнер адамына ұқсамаймын ба? Соның өзі эмоция десеңші уже. Соның өзі эмоция. Эмоция бірдеңені айтып қою дедіңіз ғой. Ондай бар. Мен өзімде андай. Если қатты ашуланып тұрсам, егер маған біреу кедергі жасап нетпесе, мен айтып қою мүмкін. Бірақ мен барынша ұрыс керсен қашам. Уже ұрыс кес бірдеңе бола бастаған сезсем, мен жоқ болып кетуім керек, лежі бі. Кетіп қалып, өзімен өзім отырып, басқа нәрсемен айналысым керек. Мен ұрыс керсі дегенді көтере алмаймын. Қатты көтере алмаймын. Ауырып қалам, андай. Басын ауырып, тірілеп, қуып кетемін. Мен айтайын бітсе, мен жылау адаммын, біреу бірдеңе десе, сендер айтып отырсың, ұрса қақиып тұрамыз деп, қайдағы маған бір әй деп, бір уже жаман настроениемен айтама, мен бітті басылып нетіп сол өзіме ұнамайды, сразу солып қаламын уже, немде түсіп кетеді, сосын оны ақырын-ақырын көтеру, сүйтіп көтеріп аламын. Жаңа айтып атыс ғой, эмоция, сахнадағы эмоциялар енді біз берілгенде енді айтады негізі қатты берілмеңдер дейді, қатты берілмеңдер. Енді біз өзімізді қинап енді қатты беріліп қоямызда, мысал мен өз басымда барына өтелмеген парызда айтып жатыр ғой, жаңа үш қыздың біреуі менмін, енді мен баламнан айрылып қалған енді, айрылып қалған өмірде енді ондайды Құдай басқа бермесін, бірақ сөйтіп елестетіп, соның елестету арқылы мен соның көз алдыма келемін де, өз баламды барып, анау жерге, қара жерге апарып, өз баламды өзім көмемін де. Енді қараңызшы, мен қалаймын мына жерде, қалай бар, енді басымнан өтпегесін, мен мына жерде бар эмоциямды беруім керек те. Көбісі айтып жатады, сен эмоцияға көп бересің деп. Сол немнен арылуға тырысам, эмоцияны қатты, иә, ете алмай қалам. Қатты жылап жерем, қатты дауысым шығып кетеді, сол жерлерімді әлі дұрыстау керек та. Иә, барлық тәжірибемен келеді деп ойлаймын.
Алла жаса. Жалпы ол сахнадағы эмоция, ол сахнадағы ғой, өмірде, енді өмірде кетіп қалып жатамыз. Жаңағыдай қатты қуанып кетеміз, ішіміздегін тезірек айттастарымыз келіп тұрады. Бірақ оның бәрін осы уақыт өте өзің орныңа түседі екенсің. Сол жаңағы өмірдегі қуанғаныңды, жылағаныңды сен сахнада көрсетуің керек қой. Сонда шынайы бәрі шығады. Сақтап жүріп, айтады бізге ұстаздарымыз, жылағым келді ма, көңілген түсті ма, поэзия оқып ал. Бізге ұстазымыз өз сол айтатын. Сосын андай кейде болады ғой, қатты өмірден күйзеліп кеткен кезде тауға шығып айқайлағым келетін кездер, сондай мен өзім терезені ашқанда айқайымды түргізіп тарс еткізіп сондай сәттер болады. Настроение күшті болып тұрады ғой. Сол кезде автобус па, далада жүрсің ба, айналада адамдар жүр ма, бізге бәрібір болып кетеді. Секіріп ойнап айқайлап жүре бересің да, ш-ш-ш дейді басқа адамдар. Активныймыз ғой. Өнер адамдары сонысымен ерекше. Сосын менде андай шабыт қызық-қызық кездері келеді өзі. Сол жаңа автобус демекші, автобус таксиде отқанда терезеге қарап отырып шабыт келіп кетеді. Пойызда әсіресе ән айтқым келіп кетеді. Адамдар ұйықтап жатады, ал не істеймін, не істеймін. Тамбурлап кетесің. Тамбурға шығып алып ән айтып өзімен-өзім қуып жүрем. Сол елиза екеуміз біріміз елиза бір-бірімізді контролировать етіп жүреміз. Жаңа айтып жатыр ғой көшеде. Сосын қараймыз да анау кейбір адамдар бар ғой, ішіп алып қуып жүретінше. Жаман ойлап қалмасын деп. Елиза, біз сонда мына кісілер сияқты жүреді шығар, бізде адамдар түрлі қарап кетеді деп ше. Сондай қызықты сәттер болады өмірімізде. Иә, қызықты сәттер демекші. Қызықты сәттеріңізбен бөлісіп кетіңіздер. Дайындық барысында менің ойымша бір күлкімен өтетін сияқты. Бізде көп болады, бірақ есте қалмайды да көп. Менде есте қалған бар десең. Айтыңызшы, иә. Ана красавчик бар ғой. Сонда мен мынандай каблукпен шығамын. Мынандай, шынымен осындай каблук. Мен қанша ұрып 20 сантиметр бар десе. Бір 6 рет па, 5 рет па ойнап болды қой, дайындығы бар, басқасы бар, өзі премьераның өзі бар, ноябрьден бері ойнадық қой. Осы жақында өткенде ойнап шықтық. Соның дайындығында ғой, 4 рет, 5 рет ойнағаным, каждый раз келгенде құламайым да сол каблукпен билейім ғой еще. Өткенде сол каблугымды шештім да, жай бір каблугымды қоя тұрайыншы, аяғым ауырып кетті деп, жайтабаймен шығып билей салайын деген ғой. Иә, народники аяқ киіммен шығып, сонымен шыға салғам. Ресіне мен түсіп келе жатып, құласам. Екеуміз шығып, билейтін жерінде. Бір қарасам, Елиза құлаватыр. Сол мынандай каблукпен құламай жүріп, мынандай каблукпен құлағаным бар, сол вообще. Мен айтып кетейін. Менің бір қызық жағдайым осы театрда, сахнада актерлар өзіміздің ағай апайлар пранк істеп маған. Енді театрға келгеніме де уже ол кезде 6-7 ай болып қалған, енді үйренісіп алғанбыз, бәріміз бір-бірімізге әзілдеп сөйтіп жүреміз. Бір күні не болатын болды, Ромео и Джульетта спектаклі болатын болды. Джульеттаның анау ағасы кім еді, Тибальттың Меркуцоға екеуі неседі ғой, төбелеседі ғой, екеуі төбелеседі, Тибальт Меркуцоны өлтіріп тастайды. Сол жерде массовый сахна шығамыз. Мен ол кезде массадан басында енді. Соң маған айтып қояды актерлар, қазір мына Меркуцоның қызы кім болады дейді да, қазір бұған қыз керек. Қыз анау кетіп қалған актерларды айтып, актрисалар бар, декретке кеткен, солардың рольдарын айтып жатыр да. Айым үстетін, сен барасың да қазір Меркуцоға барып, өлмеш, өлмеш деп жалынып жылайсың, сүйесің, бүйтесің дейді да. Сосын мен айтамын, қалай істеймін мен, ей істе, саған ешкім мән бермейді, анау үстіде король тұр, соған бәрі мән береді дейді да. Король тұр еще, ана жерде прадар тұр. Сосын жарайды, енді сахна айналады ғой. Сосын шықтық бәріміз, анау Тибальт пен Меркуцо төбелесіп жатады, біз шығамыз. Дайындық қой. Иә, спектакль. Спектакль ма? Екеуі төбелесіп жатады, сосын масса шығамыз да, анау Меркуцоны өлтіргенде мен жүгіремін, анау Меркуцоға, ойбай, тілім байланады. Өлмеш, өлмеш, бетінен сүйем, бет жүрегін қысам, кәдімгідей образға кіріп кеткен ғой ана жерде, өзім білмеймін. Сосын ана жерде енді король главный ана жер сол ғой, басты рөлде. Бәрі маған қарап тұр ана жерде, білмейтін актерлар бар ана жерде, білетіндер өздері іштерінен күліп тұр. Бәрі маған қарайды, бүкіл не менде внимание. Сосын прядар келіп тұр артымнан, прядар енді бәрі, прядар келіп тұр, тұра тұрыңызшы. Сөйтіп сахна айналып кетеді. Сосын шықтық солай, кешір. Содан кейін сахнаға шықсам, бәрі күліп отыр ана жерде, түсінбеймін не күліп отыр. Сосын ар жақ бетке барамын, ана жақта бәрі күліп отыр.
не болды десе, бран! Сондай бір қызық болған, естен кеспес. Әлігінге дейін айтып жүреді осыны. Сондай тосын сыйлар көп болып тұрады, партнерларынан подстава жасап жүреді. Әлі қыздар оған түскен жоқ? Иә, біз түскен жоқпыз. Сұрағылмай жүріп просто бізді дейді? Иә, жоқ күтіп күтпейміз, уже 8 ай өтіп кетті ғой. Біз айтқанбыз, біз алданбаймыз деп басында. Алданбаймыз, сондықтан жасамай қойыңыздар деп. Мен де ондай қатты көп қызықтар болған жоқ, бірақ осы жақында ана жер, ана құшылы спектакль ойын деп жатқанда басталады, мен тұрам ғой. Басталады, бәрі дайын тұр. Бізде аяғымызда ходуля бар. Неше сантиметр екен білмейм, бірақ енді... Мынандай ғой сіз? Екі жарым метр болып кететін шығар бойыңыз. Ей, а, я бойын, я. Сол, актерлардың бәрі дайын тұр. Олжас аға да аяғын келіп жатқан, мен бірінші келгенде шығып күтіп тұрмын. Уже үшінші звонок беріліп жатыр. Олжас аға жоқ. Ешкім саспайды бәрі. Енді мен ана жүруім қиын ғой. Жүгіріп бара салайын десем бара алмаймын. Ешкім саспайды. Актерлардан сұрайды, мына жақтан сұрайын, мына жақтан сұрайын. Бір кезде сахна ашылып жатыр. Олжас деп тұрмын, екі ағашым бар қолымда. Бір кезде ашылып жатыр. Бүйтіп де кеттім өзінен өзім. Баста солай қызық болған. Содан кейін енді Олжас аға келді, әйтеуір уф деп. Иә, ол кезде менде андай қызық болды. Бір түрлі басталып кетті өзі бәрі. Кешігіп былай. Менде андай болды. Өтелмеген парызда жаңағы осы қызды ойнаймын ғой. Орыс қызына мен парикпен шығамын, парик кием да. Соны мен өткендегі премьерада киіп шықтым, дайындықта да киіп шығатынмын. Мен парикім құлап қалмайтын вообще. Өткенде премьера күні билеватырмын, билеп енді бимен береміз ғой. Билеватырмын бір кезде бүйтіп, партнермен билеватқан кезде бүйтіп басымды көтеремін, мына жерім көтеріліп кетті. Мен оны еще билеватып бүйтіп түсіремін қайтадан. Қайтадан көтерсем, қайтадан түсіп бара жатыр ана. Бір кезде жыным келіп кетіп, ана парикті алып жолып лақты жерге, мына жерде лақты жер прям ашуымның бәрін жоқ ол лақты жерінде ары қарай ашуымның бәрін биден алып бүйтіп барынша билеп шыққаннан настроением бәрі түсіп барлық дайындықта түспей иә түспей иә закон подлости дейді ғой сөйтіп түсіп кетті бірақ солай думана сияқты кетті ғой сөйтіп көрді иә бәрі сөйтіп көргендердің бәрі сырттағылар айтады мен арнайы солай сияқтымын деп сөйтеді білмейтіндер қыздың беті ашылып қалған сияқты ғой әркім әртүрлі солай иә біз енді біз өзіміз білеміз ғой көрермен негізі көрермендердің қабылдауы әртүрлі ғой өздері трактовка жасап алады кім қалай түсінгісі келеді мысалға менің рөлімде кейбіреулер жек көріп кетіпті мына үлкенді сыйламай кейбіреулер аяпты солай әртүрлі отзывтар келеді бізге көрермендерден керемет бірақ жаман емес барлығы жақсы душа бір сұхбат болды күлдік те барлығы да болды енді деп ойлаймын жылау жетіспей жатыр десең жоқ мен уже өтіп алдым иә денем түршігіп иә жақсы жаңағы уәде еткендеріңіздей өздерің бір ән ән болсын бізден әлемейтін қазақ абай атамыздың желсіз түнде жарығай әнін орындап берейік желсіз түнде жарығай сәулесі қыздар, рахмет бүгінгі сұхбат үшін, бүгінгі сіздерден маған деген бөлінген алтын уақыттарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесіде бір жаңа себептермен, жаңа жетістіктермен осындай бір осы студияда кездесе берейік сіздермен. Үміттемін, солай кездесеміз деп. Сіздерге көп-көп рахмет. Осылай бізден кеп сұхбат алып жатқандарыңызға, құрметтеп, сыйлап жатқандарыңызға. Сіздер де театрға келіп тұрыңыздар. Біздің есік сіздерге әрдайым ашық. Сүйікті көрермендеріміздің қатарына болып тұрыңыздар. Біз сіздерді әрдайым қуантып жүреміз. Болды. Бүгін орындармен қуантамыз. Иә. Бүгін енді мереке, театр күні. Иә. Мереке құтты болсын. Театрға келіп
демалып қайтыңыздар. Қойна, театрымыз өсе берсін, өне берсін, театрымыз жасай берсін. Ең бастысы осы мереке, сіздердің жекеменшік мерекелеріңіз, сондықтан бірінші кезекте сіздерді құттықтаймыз. Премьераларыңыз көп болсын, жаңағыдай жаңа рөлдеріңіз, жаңа шабыт көп болсын, жаңа себептер көп болсын кездесуге. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі сенбіде кездескенше.